Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алла Тағала осы бір хайырлы мәжілістерден болуға нәсіп еткен болсын. Егер шынымен осы отырысымыз Алла ризалығы үшін болатын болса, оны шынымен ол хайырлы мәжіліс болды. Ал егер шынымен ол хайырлы мәжіліс болған болса, онда біздің кішкентай майда күнәларымызға кафарат болды. Ал егер біздің күнәларымызға кафарат болған болса, осы мәжілісіміз, күнәларымыз осы мәжіліспен кешірілген болса, Алланың алдында сүйікті құлпендердің бірі боламыз. Күнә кешірілу үшін білесіздер, тәубе керек, истиғфар керек, көзден жас шығару керек, Алладан кешірім сұрау керек. Бірақ кейбір уақытта осындай ештеңе қылмайсың, жай отырсаң да Алла Тағала күнәңді кешіріп жібереді. Бірақ ол жай отырыс болмау керек, Алланың ризалығы үшін болу керек. Және ол жиналғандардың бәрінің мақсаты тек Алла болу керек. Және осы мәжілістерде, осындай мәжілістерде Алла және оның елшісі зікір қылыну керек, аты аталу керек. Сондай мәжілістер ғана біздің күнәларымызға кафарат болады. Осы мәжілісіміз хайырлы мәжіліс болуға Алла нәсіп еткен болсын. Дінімізде Алла Тағала бүкіл нәрсені бізге үйретті. Алла Тағала шариғат адам баласына айтпаған, үйретпеген ештеңе жоқ. Сіз өз еркіңізбен бұл дүниеде ештеңе қыла алмайсыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтты: "Ад-дуния сиджнул муъмин". Дүние момын мұсылман үшін бұл түрмехана деді. Ғалымдар түсіндіреді, ол қалай түрмехана десе, не жағынан түрмехана десе, адамның еркіндігі жоқ жағынан түрмехана. Мысалы, қарапайым сіз үйге кіріп шығу, өзіңіздің қалауыңызбен кіріп шыға алмайсыз. Шариғат айтып қойған, оң аяқпен кіресің, дұға айтасың, сол аяқпен шығасың, дұға айтасың. Бауыңды да байлай алмайсың, өзің қалағандай. Шариғат айтып қойған, оң жақтан байласа, аяқ киім шешу, біреумен амандасу, тамақ ішу, әжетханаға кіру, ішің ауырып тұрса да, қуансаң да, керек болса әйелмен қосылу болса, бүкіл нәрсені шариғат айтып қойған. Сен өз ойымен бір нәрсені мен былай қылайыншы деп қыла алмайсың. Бүкіл нәрсе сүннет, мұстахаб, шариғат айтып қойған. Былай қыласың, оң жағынан қыласың, сол жағынан шешесін аяқ киіміңді тағы осындай қыласың, дұғаны айтасың деген секілді әрбір нәрседе осындай шариғат көрсетіп қойған. Енді сол шариғат көрсеткен бойынша жүретін болсаңыз, Алла Тағала иншаалла адам баласына риза болады. Иншаалла Алла риза болады. Осы жағынан бұл дүние біз үшін бұл түрмехана. Ал кәфірлер үшін, Құдайға сенбейтін, немесе пұтпарасы мушриктер үшін жәннат деп жатыр. Жәннат не жағынан десе, ол бүкіл нәрсесі қолында тұру деген жағынан емес. Жәннат еркіндік жағынан деген орда. Қалағанын қылады, қаласа харам қылады, қаласа басқа нәрсе қылады, қаласа ширк қылады, қаласа куфр қылады, қаласа бидғат қылады, қаласа не нәрсені қалайды, ол адамға тоқтау деген нәрсе жоқ. Тоқтау деген нәрсе жоқ. Сол жағынан ол адамдар үшін жұмақ деді. Бірақ адам баласы ақида бойынша бұл дүниеде бір тозақ, бір жәннатты көреді. Яғни бір қиыншылық, және бір жеңілдікті көреді. Егер бұл дүниеде қиналсақ, онда мәңгілік, онда рахатта боламыз. Егер бұл дүниеде рахатты іздеп, рахатқа көңіл бұратын болсақ, онда о дүниеде жағдайымыз қиын болады. Осы екеуін біреуін таңдауымыз керек. Уақытынша кішкене қиналып қойып, сабыр қылып қойып, мәңгілік рахатта болғанымыз жақсы ма, әлде аз ғана уақытқа алданып, мәңгілік қиыншылықта болған жақсы ма? Сол үшін ғұламаларымыз бұл дүние біз үшін түрмехана деген мағынасы сол. Осыны егер бізге өмірімізге ереже қылып ұстайтын болсақ, осы біздің бұл дүниеде қиналмай шариғатқа амал қылуға жетіп жатыр. Бүкіл нәрсені қамтыған. Имам Абу Ханифа рахимахулла, үлкен ғалым білесіздер, Нұъман ибн Сабит. Хатта ғұламалар бұл кісіні радиаллаху анху деп атады. Біз сол кісінің шәкірттері болып тұрып, Мұртазия рахимахулла дейміз. Енді көпшілік ғалымдар рахимахулла деп сөйлейді. Біздер жалпы ғалымдар рахимахулла дейміз. Бірақ араб ғалымдары радиаллаху анху деп атады. Шафиғи мазхабтың ғалымдары радиаллаху анху дейді. Біздің имамымыз, біздің ұстазымызды олар соншалық құрметтейді. Шафиғи мазхабтың ғалымдары. Біз оларға қарағанда имамымызды, ұстазымызды көбірек құрметтеуге біз лайықтырамыз. Себебі сол кісінің жолыменен, сол кісінің артынан ілесу арқылы көзіміз ашылды, білесіздер. Иә?
имам Абу Ханифа Нуъман ибн Сабит рахимахулла, ол кісінің көптеген шәкірттері болған, білесіздер. Бір сабақ берген кезде осы бір сабағында 1000-ға жуық адамдар болатын, кіріп шығуыменен. Алдыңғы қатарда 40 муштахид шәкірт отыратын болған, әрдайым сабақтан қалмайтын. 40 муштахид. Муштахид деген ол бір мазхабты ашуға ілімі жететін адамды айтады. Бір мазхабты ашуға ілім. Былайша айтқанда Абу Ханифа рахимахулла 40 Абу Ханифаға сабақ берген болды айтқанда. Ғалым шәкірттерін есептемегенде 40 Абу Ханифадай шәкірт болған. Соның ішінде де жарып шығарып өзінің шәкірттері болған. Соның бірі имам Абу Юсуф рахимахулла, одан кейін имам Мухаммад рахимахулла. Имам Мухаммад рахимахулла бұл кісі соңғы жас шәкірттердің бірі болған. Бір күні имам Мухаммад рахимахулла сабаққа келе жатса, күн ыстық. Ол кісі енді кедей болған. Имам Абу Юсуф рахимахулла шәкірті, ол кісі бай болған. Кітаптарда айтылады, имам Абу Юсуф рахимахулла сабаққа келген кезде, сабақ беруге кейін қалың болып ұстаз болған кезде, күнінде бір көйлек киіп келеді, соң кетерде бір шәкіртіне кигізіп береді. Күнінде жаңадан. Соншалық өзімен бірге басқасын алып келеді, үстіндегісін киіп келеді, кетіп келеді. Ертесі күні қайттан соңынан киіп келеді, басқасын алып келеді, сөйтіп. Соншалық бай болған. Имам Мухаммад рахимахулла ол кішкене кедейлеу болған, жағдай нашар. Бір күні сабаққа келе жатса, имам Мухаммад рахимахулла күн қатты ыстық, қатты шөлдеп келе жатқан жолда сусын сатып тұрған кісіні көріп, алайын десе ақшасы жоқ, алмайын десе шөлде қанып барады, жаяу барады, жол әлі барып, жаяу жүру керек. Жаңа кісіге барып су сұрайды. Ол кісі айтады, иә, осындай, былайша айтқанда бір кесесі осындай дерхан тұрады, ал дейді. Кешіріңіз, менің дерхан ештеңем ақшам жоқ еді, сіз маған бір кесе су берсеңіз, қатты шөлдеп көретін. Егер сен ақшаң жоқ болса, мен саған қалай беремін? Мына жерде мен де тауып беру үшін тұрмын деген секілді сондай сөздер. Имам Мухаммад рахимахулла, жақсы, сіз маған бір су беріңізші, мен сізге бір фиқтан бір мәселе үйретемін. Менде бар болғаным сол, ешқандай ештеңем жоқ басқа. Бір мәселе үйретемін сізге. Сұраныш. Осы бір мәселе үйретемін, орнынан бір кесе су беріңізші дейді. Ол кісі, жоқ, мен сен мәселең не істеймін? Үйге алып бара алмаймын, бала-шағама нан қыла алмаймын. Қой қарағым деп ол кісіге бермейді. Имам Мухаммад рахимахулла қатты қиналып сөйтіп кетеді. Біраз уақыт өткеннен кейін жаңағы су сағытқан кісі өте қатты байып кетеді. Табысы сондай болып, сондай алға жүріп, соншалық көп табыс тапқаннан бір күні өзінің әйеліне келіп, әйеліне айтып, осындай көп табыс болды, ешқашан болмаған табыс, ал қатын саған қалағанын алып беремін. Аспандағы жердегі не нәрсені қалайсың деп ана қыз балығымен өсіп айтып жібереді. Алланың атымен ант ішемін, саған бәрін алып беремін, аспандағы жердегі нәрсені бәрін алып беремін дейді. Алып бермесем талақ болсын саған, Алланың атымен ант ішемін деп қыз балықпен өсіп айтып жібереді. Одан кейін әйелі шошып кетіп, не деп жатсыз? Сіз ондайға ешкім күші жетпейді, ол аспандағы жердегі, мысалы аспанда жұлдызды қаласаң не істер едіңіз? Талақ түсетін болды ғой деп, екеуі қиналып, жылап, сөйлеп, сол уақыттағы үлкен, ол кезде білесіздер қазилар болады, мемлекетте діни мемлекет болған, дінмен шешетін болған. Қазиға барып мәселені айтады. Қази ойланып тұрып, енді бұл жерде талақ деді, талақ түседі ғой, болды ғой. Енді талақ түседі, бірақ бәрібір ғалымдардың бәрін жинайық, бүкіл муфти ғалымдардың бәрін жинайық да, осы мәселені айтайық, мүмкін бір жол бар шығар деп, бүкіл ғалымдардың бәрін жинайық. Бүкіл ғалымдарды, муфтилерді жинайық, бәрі отырып, бір ауыздан, иә, бұл талақ деді, Алланың атымен ант түсіп тұр екен, тем более. Ол жұлдызбен аспандағы күнді қалай алып береді? Болды, енді талақ түседі, иә, талақ түседі, ал өкінішке орай, ал ренжіме, бұл жерде талақ түсіп тұр, біз шариғатта айтуға міндетті емес, өзің қарайсың ғой деп. Қази ол кезде сол шешімге жаңағы мөр соғатын болған. Қолдарында жаңағыдай печат болады, сонымен немесе өзінің әрбір мәселеге шешілгеннен кейін мөр соғады. Сөйтіп соғайын деп айтқанда, болды, бәрі келісті, ешкім қарсы емес, жоқ, ешкім қарсы емес, болды, иә, талақ түседі деп, қази енді басын жатқан кезде жаңағы кісі тәтірнаш, осы бір жас бала бар еді, осындай бір мәселе айтып еді маған бір кезінде, содан барып сұрақ көрейікші, асықпайықшы деп қатты қиналады. Ол кісі енді жақсы, шақырсаң шақыр, бірақ мына жерде үлкен муфтилер, ғалымдар отыр, ол жас бала не дер дейсің? Ол да осы алдындағы өзінің үлкен
ғалым ағаларына деседі ғой, не дерсің, жақсы бар, шақырып кел дейді. Барып ол кісі сол имам Мұхаммад рахимахулланы шақырып келді. Біраз уақыт өткен. Келіп, ол кісі осы мәжіліске келгеннен кейін, ол мәселені айтылғаннан кейін, имам Мұхаммад рахимахулла, бұның жолы бар дейді. Бәрі қалайша жолы бар? Талақ дегеннен талақ түспей ме? Тем более Алланың атымен ант ішіп тұрған болса, не деп жатыр бұл? Не деп жатыр? Бәрі жауап берді. Бұның жолы бар дейді. Қандай деп еді. Бұның жауабын мен айтпаймын, бірақ бір шартым бар дейді. Ана кісі, айтыңызшы, қандай шартыңыз бар? Бәрін орындап берейін. Енді әйелінен баласы бар, балдары бар, әйелінен айырмау керек. Қандай шартыңыз бар? Айтыңызшы, бәрін өтейін дейді. Сен маған осындай бір дирхам алып бересің дейді. Осындай бір дирхам, осындай ақша алып бересің, сол кезде мен саған айтамын. Сол кезде сол кісі үйіне барып, сол бар ақшасын жинаса, шынымен сол дирхамға жетеді екен, айтқан дирхамға. Соны алып келіп, имам Мұхаммад рахимахулла береді. Имам Мұхаммад рахимахулла, мен бұл жерде ілімді сатып отқан жоқпын, бірақ мен бұл кісіге ілімнің қадірін түсіндіріп жатырмын. Кезінде сол бір мәселе, бір кесе су еді, жай жатқан, тегін жатқан бір кесе су еді, бір мәселем. Ал енді сен сол кезде мұқтаж болмадың, кейін басыңа түскен кезде қадірін білдің, енді ол бағасы қымбаттайды дейді. Сол үшін ғалымдар айтады, әрбір ілім бар болып тұрған кезде алмасақ, ұстаздар болғанда, ілімді алуға, мешіттен сабақ алуға мүмкіншілік болған кезде алмасақ, Алла оның нығметті алып қойса, бір күні мұқтаж болып жүріп, бүкіл нәрсемізді беріп жүріп, сол бір мәселеге мұқтаж болып қаламыз. Алла беріп тұрған кезде нығметін пайдалану керек. Мешіттерімізде ұстаздар бар, ғалымдар бар, имамдар бар. Шайтан ілім алмау үшін бүкіл жолды жауып тастайды. Имам Мұхаммад рахимахулла, бір жол бар. Қандай? Қалай ол аспан мен жердегі нәрсемен алып бере алмаймын ғой? Имам Мұхаммад рахимахулла, сен базарға барда бір Құран кітаппен бір хадис кітабын сатып ал да, әйеліңе апарып береді. Әлемдегі аспан мен жердің бәрі сол Құран мен хадистің ішінде бар. Өте қатты қуанып кетеді. Шынымен Құранда бұл аспан мен жер емес, басқа планеталар туралы айтылған. Хадисте де біз білмейтін әлемдер туралы айтылған. Сол екеуіне апарып беру, Құран мен хадис кітабын сол әйеліне беру, аспан мен жердегі бүкіл нәрсені ол кісіге бергенмен бірдей болады екен. Сөйтіп әйелі талақ та болған жоқ, и отбасына сақтап қалды. Бір мәселе, кезінде үйретем тегін болып тұрған кезде, ол кісі қадірін білмегендіктен Алла Тағала осылай түсіндірді. Сол үшін Алла Тағала ашық аспанымызда мүмкіншілігіміз көп болған кезде, сол Алланың берген нығметін біз бағаласақ, Алла Тағала одан сайын нығметін береді. Шайтан сіз ілім алмау үшін бүкіл жақтан сізге уасуаса қылады. Ғалымдар айтады, «Ликулли шайин афатун, олел илми афатун». Әрбір нәрсенің бір сынағы болады, әрбір нәрсенің тосқауылы болады. «Олел илми афатун». Ілімнің көп деген тосқауылдары болады. Тосатын, кедергі нәрселер өте көп болады. Мысалы, бір адам намаз бастайын десе, ол адамға бір сынақ келеді. Мүмкін ата-анасы жағынан сынақ келер, или жаттай алмаймын, әйтеуір бір жағынан келеді. Біреу зекет берейін десе, ақша жағынан сынақ келеді. Қажылыққа барайын десе, денсаулық жақтан. Әрбір амалға бір сынақ болады. Ал ілімге көп сынақтар бар. Ол ата-анадан, денсаулықтан, қаражаттан, түсінесің, түсінбейсің, нәпсің, аурасың, алыс, жақын, көп деген сынақтар болады. Тек ілім алмасаң болды дейді шайтан сізге. Мен сені тахаждқа да оятамын. 5 уақыт намазды мешітте де оқиды, тек ілім алмашы дейді. Тек қана сол, оның үлкен жеңілетін нәрсесі ілім алу. Бар, үлкен мұхаддис ғалым болмасаңыз да, әлиф бә тәса деп оқып отыруыңыз, сол мәжіліс күнәларыңызға кафарат бола береді, ақыретте жәннатыңызда дәреже көтеріле береді. Жай ұстаздың алдында отырсыз, әлиф бә тәса деп, соның өзі көтеріле береді. Сол үшін ілім алуға бәріміз құштар болады. Енді біз кейбір адамдардан естіп жатамыз. Сол бір мешітте, мысалы, осындай бір мешітте сабақ болып жатыр. Сен қаланың мына жағындасың, аласы пробкамен пока жеткенше жақынырақ мешітте болғанда баратын деген секілді кейбір адамдардан естиміз да. Бұрын ғалымдар сол ілім алу үшін мемлекет асып кетті ғой.
жаяу түйемен атпен кетті, семьясын тастады, байлығын тастап, сөйтіп өзінің отанын тастап, қанша деген мемлекеттер аттап барып сол жерге ілім алды ғой. Енді бізге ондай емес. Бір қаланың ішіне тұрып, бір мешітте сабақ болып жатса, бір 2-3 көше алыс екен, немесе пробка екен, немесе көлік жоқ екен деген сылтау айту ұят болады. Қайсы мешітте ілім болатын болса, сол мешітте ұстау керек. Мешіттің көркеюі, әдеміленуі ол сырттың мына сырты, жарықтығы емес, ішіндегі кілемдігімен емес, ішінде сабақ алып отыру, уағызбенен, жамағаттың көп болуымен әдемі болады Алланың алдында. Ол біздің көз қарашымыз бойынша, әдемі мешіт екен, үлкен екен, сыртын қарашы, әдемі жарық екен, ішін кілемдері жаман екен деген секілді ол біздің көз қарасымызда. Алланың алдында ол әдемі емес. Алланың алдында жамағаттың кіріп жатқаны, шығып жатқаны, уағыз болып жатыр, сабақ болып жатыр. Сондай нәрселер діни абат деп айтылады. Абат болып жатқан жерде Аллаға алдында сол әдемі болып көрінеді. Сол үшін ілім алуға құштар болуымыз керек. Ғалымдар айтады, әд-дину әл-илму динун. Бұл ілім, Алланың деп жатқан іліміңіз, бұл дін. Фанзуру мимман таъхузуна илмахум. Сол үшін қараңдар, кімнен дін алып жатқандарыңды деді. Әл-илму динун, фанзуру мимман таъхузуна динакум. Ілім ол дін. Ал діндеріңді кімнен алып жатсыңдар, қараңдар. Кейбір адамдар сол ілімді интернеттен алам дейді, немесе естіп алып, немесе естіп едім, осындай бір хадис бар екен деп, сонымен қанағаттанып жоқ. Сол мәселені, іліми мәселені шариғаттағы иесінен есту керек. Ғалымдардан, немесе Құранға қатысты болса, қарилардан естіңіз. Ал біреуден, досыңнан, туысынан есту, онымен қанағаттанбау керек. Себебі ілім бұл дін. Кімнен алып жатсың дінді? Қара. Сен сияқты строительден алып жатсың ба? Шопырдан алып жатсың ба дінді? Әлде діннің иесі болған ғалымдар мен қарилардан алып жатсың ба? Кейбірде сол нәрсеге біз қанағат тұтып қаламыз. Намазды үйрендік, досымыз альхамдулилля себеп болды, бауырым себеп болды, ағам себеп болды, көршім себеп болды. Жақсы, бірақ сол мәселеңді, намазыңды қайттан барып ұстазға, имамға, қариға, ғалымға барып қайттан алыңыз. Иесі сол себебі. Себебі қасыңда сен себепкер болған адамы, ол да сен сияқты ілім жоқ, қате кетеді бір жерден. Жақсы ниетпен ол кісі, бірақ бәрібір бір ұстазды ұстамайынша біздің ұстазымыз шайтан болады. Сол үшін ұстазды қатты ұстау керек, етегінен ұстау керек. Хадисте келген имам Ғазали рахимахулла Ихя улумиддин деген кітабында бір хадисті жеткізеді. Ол хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты. Бір қари, хафиз, Құранды толық жаттаған адам қиямет күні 7 адамға шапағатшы болады деген. 7 адамға. Ол қандай адам десе, тозақ уажib болған адамдарға. Тозақ уажib болған адамдарға 7 адамны ең жақын соларға шапағат қылады деген. Ал ғалым адамдар 70 адамға шапағат қылады деген. Ғалым адамдар 70 адамға шапағат болады. Сол үшін ұстазды ұстау, бір кісіні алдында сабақ алу, кітап алу, оқу, ол сіздің ақыретіңізге де, және амалымызға біздің сеніміз жоқ. Ол амалымыз қабыл болып жатыр ма, болмай жатыр ма, Алла біледі. Бірақ қандай болғанда да сол іліміміз, алып ұстаған ұстазымыз тақуа адам болса, иншалла сол кісінің шапағатымен де қиямет күні жұмаққа кіруге себеп болады. Бұл дүниеде біз бір кездесу болады. Мысалы, ертең осындай уақытта, осындай жерде кездескенде екі нәрсе айтылады. Жер, уақыт пенен мекен. Заман, макан деп айтады араб тілінде. Заман, макан. Яғни уақыт пен жер. Осындай күні, сағат осындай деп уақыт айтасыз, және жерді айтасыз. Кездесудің уақыты. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бірде сахабалармен отырған кезде айтты: "Инни вадитту ан улқиям асхаб ихуани." Мен бауырларыммен кездескенді қалаймын деді. Сахабалар білесіздер хадисте, біз сіздің бауырларыңыз емеспіз деді. Пайғамбарымыз айтты: "Сендер менің сахабаларымсыңдар, менің бауырларым қияметке жақын келетін, мені көрген жоқ, бірақ иман келтіреді, мені көрген жоқ, жақсы көреді, мені көрген жоқ, артынан ілесті, мені көрген жоқ, бірақ менің шапағатыма, сүннетіме ғашық болды. Сол адамдар." Демек, пайғамбар бізді жүрегіне жақынырақ тұтты сахабалардан. Мына шарттар болса егер, шынымен біз сүннетке ғашық болсақ,
пайғамбарды шынымен ғашық болып сағынған болсақ, енді пайғамбар сол айтты, мен сол бауырлармен кездескім келеді. Және хадисте айтып кетті бізбен қай жерде кездесетінімізді, және қайсы уақытта кездесетінімізді айтып кетті. Пайғамбарымыз айтты хадисте, енді бізбен қиямет күнге дейін пайғамбар болмайды ғой. Пайғамбар болмағандықтан пайғамбар хадисте айтып кетті, мен өз үмметімменен махшарда жәннатқа кіргенге дейін Каусар өзенінде кездесем деді. Ғалымдар айтады, кейбір ғалымдар айтады, бұл Каусар жәннаттың ішінде деп айтады кейбір ғалымдар. Көпшілік ғалымдарымыз Каусар жәннаттың ішінде деп айтады. Кейбір ақида ғалымдары Каусар жәннатқа дейін деп айтады. Қалай болғанда да Каусар деген өзен бар, сол жақта кездесеміз деді. Қалың үмметтің арасында қанша пайғамбар өзінің үмметін танып танымай жатқан кезде пайғамбарымыз айтты, мен өз үмметіммен сол Каусарда кездесем, өзенде. Сол кездескен кезде мен өз үмметімді екі нәрсемен танимын деді. Бірінші, сәжде қылған жері маңдайынан танимын, нұр шығып тұрады. Екінші, дәрет алған мүшелерінен танимын деді. Пайғамбарымыз бізге айтып кетті бұл айтқанда. Енді сәжде қылу белгі деген кейбір адамдар мына жеріне қара қойып алып, сол сәжденің белгісі деп түсінеді. Жоқ, ол сәжденің белгісі емес. Ол керісінше сәждені дұрыс қылмағанның белгісі. Егер маңдайыңызда бір қара болып қалады ол кейбір адамдарда, ол сәждені дұрыс қылмай жүргеннің белгісі. Адам сәжде қылған кезде фиқ мәселесін оқисыздар ұстаздармен, сол кезде айтылады қалай қылу керек. Егер кейбір адамдар алыс жақын қылып қойғанда күштің, вестің бәрі басқа түскен кезде қажалады ол. Сөйтіп бұл мозоль болып пайда болатын нәрсе. Қара, пайғамбарда ондай қара болмаған, сахабаларда болмаған, ғұламаларда болмаған. Енді келіп сенде бола ма сонда? Бізде оқып қалады екен, ол кісілерде болмайды екен. Сол үшін ол белгі емес, ол мына жерде қара нәрсе. Ол керісінше қате қылғанның белгісі. Пайғамбарымыз айтты, осы сәжде қылған. Құранда Алла Тағала әсәри суджуд, олардың белгілері маңдайында болады деді. Маңдайында нұр болады, ол көрінбейді бізге. Қиямет күні пайғамбар сол нұрдан таниды. Қайсы адамның маңдайында нұр шығып тұрса, пайғамбарым шақырады. Мында кел, мені үмметімсің деп шақырады. Екінші белгісі адамның дәрет алған мүшелерінен нұр шығып тұрады. Дәрет алған мүшелерінен нұр шығып тұрады. Сол үшін дәретке де мұқият болу керек. Кейбір адамдар дәретке нәскиіне мәс тартып жатады, аяғын жумай жатады. Сол қылу, ол шариғатта дұрыс емес. Мәселе бір ол. Намаз өтіп жатыр, сен намазың өтіп отқан жоқ, қабыл емес ол. Ол бір мәселе. Екінші, қиямет күні пайғамбар сені танымай қалады. Пайғамбар сені танымай қалады. Егер нәскиіңе мәс тартып жүрсең, ол жерде аяғынан нұр шықпайды сенің. Дәрет алған мүшелерден нұр шықпаса, пайғамбар өз үммет екенін танымай қалады. Қайсы мүше жуылса дәрет алған кезде 4 парыз айтып жатыр. Сол жерінен нұр шығады. Сол арқылы пайғамбар екі осы белгі арқылы келіңдер, міне мындамын деп пайғамбар бізді шақырып танып алатын болады. Сол кезде үмметі барлығы пайғамбарды көріп, пайғамбарды құшақтайыншы, қолынан ұстайыншы, сүйенші деп барлығымыз жүгіреміз. Иншалла нәсіп еткен болсын. Сол кезде адамдар жүгіріп бара жатқан кезде періштелер кейбіреулердің ортасында тосып қалады. Пайғамбарымыз періштелер келеді, бұл мен үмметім, тиіспеңдер, мен үмметім маған келе жатыр деген кезде, сол кезде періштелер айтады, иннака ла тадри ма ахдасу ба'дак. Сен білмейсің, сен өтіп кеткеннен олар сен артыңнан қандай қиянат қылғанын дейді. Діннің атын жабынып, шайтанның шәкірті болып, дінге қиянат қылды. Сен білмейсің олар қаншалық дінге зиян келтіргендерін дейді. Пайғамбарымыз соны естіген кезде, пайғамбардың сүннетіне қиянат қылғанын, пайғамбар қиналып, құрбан қылып алып білген дініне кір келтірген адамдар сол жерде естіген кезде, пайғамбарымыз сухтан, оны кетсін, келмей қойсын деп пайғамбар сол жерде бет бұрды. Ал егер пайғамбар сол жерде бет бұрса, болды, ол адамға көмектесетін ешкім жоқ. Сол үшін ұстазды ұстау, ол пайғамбарға алып барады. Себебі бүкіл ұстаздарды, ғұламалардың ең үлкені ол пайғамбар. Әрбір ұстаз, әрбір ғалым, әрбір қари өзінің артындағы адамдарменен сол пайғамбарға бара жатқан кезде қасында солардың топтарының арасынан болып қалуымыз керек. Сол үшін ілім алудың маңыздылығы осыншалық. Алла Тағала бәрімізге жұмақ жәннат нәсіп еткен болсын. Пайғамбармен бірге көрісуімізге, пайғамбармен бірге кіруге нәсіп еткен болсын. Ғалымдарымыз айтады,
егер бір адам ілім алып жүріп бұл дүниеден өтіп кетсе, кейін ол қабірге түседі, білесіздер. Қазір адамдар қабірде жатыр. Есеп хисап болып жатқан жоқ, жәннатқа ешкім кірген жоқ. Қабірге барған кезде періштелер оған сабақ беріп жалғастыра береді. Ұстазыңыз періште болады. Мейлі сіз алиф-ба-та-та оқып жүрсеңіз де, ілім алып жүріп, өзіңізде шәкірт болып жүріп, бұл дүниені өтсеңіз, қабірге барғанда да періштелер сізге сабақ бере береді. Қиямет басталғанға дейін, бұл дүниеде жер бетіндегі адамдарға қиямет басталғанға дейін сізге періштелер сабақ бере береді. Ұстазыңыз кім болады? Періште болады. Ал ұстазыңыз періште болса, иншалла жұмаққа кіруіңізге үлкен бір белгі болады. Ілім алмаған адамның ұстазы шайтан болып жатса, ілім алған адамның бұл дүниеде ғалымдар болса, қабірде періште болса, иншалла сіз үшін жәннат деген белгісі. Алла Тағала ілім алуға ұстаздың артынан жүруімізге нәсіп еткен болсын. Өміріміздің соңына дейін осы ілім жолында өзімізді шәкірт қылып, өзімізді тұтынуымызға Алла нәсіп еткен болсын. Имам Шафиғи рахимахулла үлкен ғалым, білесіздер. Бір күні көшеде келе жатса, арттан бір кісі айқайлаған: шейх, аллама, мавлана деп айқайлады бір адам. Имам Шафиғи рахимахулла қарамайды. Ана кісі айқайлап кетеді. Әбден қасынан көп уақыттан жүгіріп келіп, алдына келіп тұрып: ұстаз, мен сізге айқайлап отырмыз, естіген жоқсыз ба деді. Естідім, бірақ мен қасымдағы біреулер айтқан шығар деп ойладым дейді. Ұстаз деп айқайлап отқан кезде қасымдағы біреулер айтқан шығар. Өзінің шәкірт сезген имам Шафиғи. Ешқашан ғалым сезбеген. Сол қасымдағы бір ілімді ұстаз ғалымдар өтіп жатқан шығар, сол кісіге айтқан шығар деп кетіп баттым дейді. Өмірде біз ғалым болмасақ та бір ұстаз десек бәріміз бұлай қараймыз. Имам Шафиғи бір мазхабтың имамы болған кісі өзін ұстаз деп бір кісі артына айқайлап жатқанда, ғалам, ұстаз, шейх, тоқтаңызшы деп отқан кезде ол кісі бір қаламаған, ойламаған да маған айтып отқан шығар деп. Сол заманда, имам Шафиғи рахимахулланың заманында бұл кісі ілімнің кемесі деген ат қойылған. Ол адамның іліміне жетер ешкім болмаған. Сондай бола тұра көшеде жаңағы сөзге мән бермей кете берген. Ойлағанмын, басқа бір ғалымдар айтып отқан шығар. Ғалым жоқ басқа ол кісі дейді. Бірақ ол кісі кете берген жөнді. Басқа бір айтқан шығар, мен оншалық емеспін ғой деп кете берген. Алдынан келіп тұрып, мен сізге айтып отырмын, естіген жоқсыз, естідім, бірақ басқа бір айтқан шығарсың деп, ілімді кісіге айтқан шығарсың деп ойладым дейді. Сол үшін Алла Тағала ілімді алуға нәсіп еткен болсын. Ілім ала беретін болсақ, бізге көптеген пайдасы бар. Ілім адамның дәрежесін көтереді бұл дүниеде. Ілім адамның айыптарын жабады. Ілім қияметте, жұмақта сіздің дәрежеңізді көтереді. Айыбыңызды жабады деген қалай? Аллама Жахиз деген үлкен бір ғалым өткен. Жахиз рахимахулла. Енді түрі кішкене өте қорқыныштау, сондай бір кейбір адамның келбеті сондай болады ғой, сондай кісі болған. Бір күні бір адам бір суретшіге келген сол заманда. Суретшіге келіп, айтқан: маған шайтанның суретін салып беріңізші деген. Айып кісі. Суретші: ойбай, мен шайтанның білмеймін, қалай болады ол? Түрі қандай болады екен ол? Айтсаң, мен соны айтуыңа жараса салып берейін дейді. Әйел адам: қалай болады екен, қандай болады екен, жан-жағына қарап тұрса, Аллама Жахиз рахимахулла өтіп кетеді. Андай. Соншалық түрі кішкене келіспеген болған. Бірақ ол кісі ғалым болғандықтан ешкім ол адамның түрі мұндай екенін ешкім білмейді. Ол кісінің айтқан кітаптарын жазған барлығы аты жер жарады, бірақ түрі ондай келіспеген ешкім білмейді. Ілім адамның айыбын жабады. Адамның дәрежесін ілім көтереді. Ит, білесіздер, ит нәжас. Ит нәжас нәрсе ғой. Оның етін жеуге де болмайды, харам. Бірақ үйретілген ит аңға шықсаңыз, аңыңызды мойнынан қан жалатса да, ол халал болады сізге. Және қиямет күні ілім алсаңыз, қиямет күні сіздің жәннатта дәрежеңіз көтеріледі. Хадисте келген ғалымдарымыз айтады: біз ғалымдарға, ұстаздарға бұл дүниеде де мұқтажбыз, жұмақта да мұқтажбыз дейді. Қалай десе, жәннатқа кірген кезде Алла нәсіп етсін, жәннатқа кіргенімізде Алла Тағала бізге жария қылады.
Хәл туридуна ан аздада алейкум ниъмати. Мен сендерге беріп жатқан нығметімді тағы да көбейтіп берейін бе дейді. Адамдар сұрақты көтере алмай ауырып қалады адамдар. Кейбірде болады ғой, кейбір сұрақ болады, сен оның жауабын білмей былай тұрсың. Адам көтере алмағаннан бас ауырып кетеді ондай сұрақтан. Адамдар көтере алмай кетіп, бастары ауырып қалады. Қалай ол? Жұмақта сен қалаған нәрсең бар. Қалаған нәрсең болып жатса, бұдан да жақсырақ нәрсе берейін бе дегенде ол түсінбейді адамдар. Бастары ауырып, не істерін білмейді, сол кезде ғалымдарға келеді. Алла Тағала осылай деп отыр. Жұмақтағы нәрседен тағы жақсы нәрсе бар ма? Не сұрауға болады дейді. Ұстаздар, ғалымдар айтады, Алланың дидарын сұраңдар дейді. Алланың дидарын сұраңдар. Сол кезде адамдар Алланың дидарын сұрайды. Алла Тағала өзінің дидарын, жүзін көрсетеді. Жүзін көрсетеді деген Алла мен біздің арамызда болған пердені ашып тастайды. Алла жұмақтың ішіне кіріп, немесе кейбір адамдар айтады ғой, жұмаққа кіріп көрінемін, сырт көрінемін. Ол ақымақ адамдардың сөзі. Алла Тағала кіріп шығып, нәрсе ондай мақұлық емес Алла Тағала. Алла Тағала қазір қалай болады, солай болады, тек біздің көзімізден пердені алып тастайды болды. Ол іште емес, сыртта ондай нәрсе істетілмейді ол. Көзімізден пердені алып тастайды. Жәннаттың ішіне келіп көрінбейді бізге, пердені алып тастайды. Сол кезде көзіміздегі пердені алып тастаған кезде Алланың дидарын көреміз иншалла. Алланың дидарын көрген кезде жұмақтағы нығметтерін біреуін де сезбей қаламыз. Хадисте келген Хурл айн қыздар Алла Тағалаға дұға қылады. Алла, бұлар бізге де қарамай қойды. Бұлар бізбен де рахаттанбады. Бұлар жұмақтағы ештеңе сезбей қойды деп. Алла Тағала қайттан сол сезімді бізге қайттан береді. Соншалық Алланың дидарын көрген кезде жұмақтағы нығметтер адамға ештеңе болмай қалады. Ештеңе біз оған қарамыз да келмей қалады жұмақтың ішіндегі нығметке. Алланың дидарын көрген кезде. Біраз уақытқа дейін сол сезіммен тұрып қаламыз. Жылдар бойы. Сол кезде Хурл айн қыздар Аллаға дұға қылады. Алла Тағала қайттан сол сезімді бізге береді. Жұмақтан қайттан ішіне жұмақтан жүрген болып, қайттан жұмақтың ішіне нәрседен рахаттанамыз. Жұмақтың ішінде де осы ғалымдар бізге осыншалық септігін тигізіп жатыр. Сол үшін жұмаққа кіруімізге және сол бір ұстаздың артынан ұстап, сол ұстазбен бірге ғалымдармен немесе қарилармен бірге жұмаққа кіруімізге Алла бәрімізге нәсіп еткен болсын. Алла бәрімізге жұмақтың төрін әділ фирдаус жәннат нәсіп еткен болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи.